Е, ма, Шайзимда, Хаги Ваги сенікі ма? Иә, менікі. Күшті ма? Че там, қалай? Жап жасыл Хаги Ваги, күшті ғой, әдемі ғой, иә. Иә, әдемі. Е, нема, давай осыны маған, сен маған екі стак алмазға сатсай, давай, и иә, давай, сатсай маған. Мынаны ма? Қумаш, мынаны не істейін деп едің сен дейтін? Қуасың, сатпаймын мен мынаны дейді өзі өзім. Бірақ қанша дедің сен? Екі стак алмаз, екі стак алмаз. Қой, е, серьезно? Иә деймін. Давай онда, маған екі стак алмаз берсең, саған сатып жіберемін, серьезно. Мә саған, болды. Иә, ма, енді мынау менікі ғой, Хаги Ваги, иә. Ема, иә, сенікі, сенікі. Давай, давай онда. Давайте, бұйырған ойна, короче, қызық. Енді білмеймін мен қалай ойнайтыныңды, енді өзің біл. Хаги Ваги кішкентай, енді қимай тұр мен, қымбат тұрады негізі дейтін бар ғой бұл дейтін, көп қымбат тұрады. Саған бергім келді ғой енді әшейін дейтін. Иә, рахмет, рахмет. Давай, давай. Йоу, ассалаумағалейкум, достар, қалдарың қалай? Сендермен бүгін мен, Шайзи, мен жаңа видеома қош келдіңдер. Бүгінгі видео, достар, бүгін біз, достар, өздеріңіз көріп тұрғандай, яғни сіздер ойлаңдаршы, мынандай какой-то Хаги Вагидің ойыншығын мынау жедел дейтін, достар, екі стак алмазға сатып алды, достар. Достар, ойлаңдаршы, екі стак алмазға топ басып дейтін шығарсыңдар, иә, достар. Бірақ бұндайлар өте көп, достар. Демек, достар, бүгін видеода не істейтін боламыз, достар? Бүгінгі видеода біз дейтін Хаги Вагидің магазинін ашатын боламыз, достар. Ал біз енді оны менің өзімнің үйімнің қасына жасайтын боламыз, достар. Или, достар, давайте біз мына жерге соғайық, достар. Давайте осы жерге соғайық, иә, давай. А, жоқ, или мына жерге ма? Или мына жерге, хотя давай мына жерге соғатын боламыз қазір, достар, Хаги Вагиның үйін соғатын боламыз қазір. Так, так, достар, сендер видеоға лайк басып кетіңдер. Қазір, достар, бүгін өздерің көретіндей, достар, өте әдемі магазин соғатын боламыз, достар. Сендерге ұнайды деген ойдамын. Так, мынаның бәрін жинап алатын боламыз. Жедел жүгіріп жүр, өзімен өзі кетіп бара жедел. Так, достар, қазір ендеше соғып бастайтын боламыз бүкіл магазинді. Так, бізге ол үшін, достар, бірден не керек, достар? Әрине, бізге ағаш керек, достар. Ағаштан біз былайынан соғатын боламыз қазір дейтін, өздерің көресіңдер. Так, былай осы жерден төртеу істейміз мына жақтан, сосын мына жақтан, сосын тоқтатыңдар. Так, үш, үш, төрт, бес, алты. Давай осы жерден, осы жерден көтереміз. Так, и мынаны былайынан мына жаққа алып келеміз, мына жақтан үш. Так, мына жерге енді көтереміз тағы. Так, былай и былай көтереміз тағы, достар. Осылай қазір біз соғып тастайтын боламыз, яғни Хаги Вагидің дүкенін, достар. Өйткені, достар, Хаги Вагиді сатып алатындар өте көп. Қараңдаршы, ана ойыншығын қараңдаршы, өте әдемі, достар. Жазып кетіңдерші комментарийға. Так, оны астын қарай түсіретін боламыз, достар. Негізі мен ананы бар жоғы бір ақ алмазға алғанмын ғой, достар. Ойлаңдаршы, ол болса маған екі стак алмазға яғни алды, яғни менен, достар. Мен оны саттым екі стак алмазға. Жарайды, достар. Так, енді қазір біз, достар, мысалы, қорқынышты істеу үшін, достар, біз анандай голубой андаймен, көк түстімен, яғни былай қоршайтын боламыз бүкіл жерін. Өйткені, достар, яғни сәл болсын вид беріп тұру үшін, көк болып, Хаги Вагидің несі, магазині дейтіндей, типа такой. Так, былай істейміз да, мына жерде есікті қоямыз, есік орын қалдырамыз. Так, былай, вот, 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 вот. И мына жерге біз әйнек қоятын боламыз, достар. Қазір әйнекті қоямыз. Так, былай. И мына жерлерге біз өзіміз, өздерің білетіндей, әдеттегідей біз кәдімгі мынандай ағашпен қоятын боламыз, жабатын боламыз, то есть дейтін, достар. Енді мына жерлерін өздерің білесіңдер, бізге дейтін жай ғана мынандай заттар керек болады. Ол үшін, достар, мынандай дубовый бірдеңке деген такой. И сосын бізге жай ғана плита дей ма, иә, сондай керек болады. И мынаны мына жерге қоятын боламыз, вот, достар. И мынаны былайынан, и мынаны былай. Вот, достар, көрдіңдер ма? Енді мына жаққа бүкіл жерлерге қазір біз Хаги Вагидің, яғни ойыншықтарын қойып шығатын боламыз, достар. Менің ойымша, бұл өте керемет шығатын сияқты, достар. Қазір сендерге бірінші көрсетемін қалай істейтінімізді. Так, аламыз ойыншықты. Так, и бұл жерге, достар, былай істейтін боламыз. Қане, мынаны қоямыз и мынаны. Так, вот, көрдіңдер ма? И қазір сыртынан барамыз да, былай қоятын боламыз, достар, қараңдар. Так, былай. И мына жерден, достар, біз дейтін мынаны кішірейтіп қоятын боламыз де, үш дейміз да, үш, иә, осы нормально, иә, достар. И так, мына жерлердің барлығына сөйтіп қойып шығатын боламыз қазір дейтін, достар. Вот так, вот так дейміз, вот, вот, достар. И мынаның барлығына қазір осындай ойыншық қылып шығатын боламыз, достар, қазір. Так, ол, достар, қазір біз дейтін полностью тастайтын боламыз қазір осының барлығын. Так, мынаған да осындай қоятын боламыз, мынаған да размерін кішірейтетін боламыз. Қазір барлығын размерін қайта қайта кішірейтіп отыруға тура келеді, достар. Енді, достар, енді бұл басқа мод болғасын, достар, сондайға тура келеді, достар. Жарайды, достар. Так, ойбай, мына Хаги Ваги болмай қалдың ба, не сен? Так, вот, нормально. Так, достар, енді біз мынаны қоямыз, вот. И мына жерге мынаны бойын кішірейтетін боламыз, достар, вот. И все, достар. Қазір енді бізге сыртқа қарай, былай сырттан көрген кезде нормально болып тұрған сияқты, достар, менің ойымша. Сендер қалай ойлайсыңдар, жазып кетіңдер комментарийға. Так, қазір енді біз ішінен, бізге қазір үлкен Хаги Ваги еще көктерін жасап шығатын боламыз. Ол үшін, достар, бірінші бізге мынаның астын мынандаймен қоршап шығайық, әдемі әдемі тұру үшін мынандайлармен. Осы аты қандай еді мынаның? Камин. А, міне, міне, міне тұр. Осыны қазір полный мына жердің барлығын сындырып, яғни осындайға қазір Не істейтін боламыз? Яғни полностью қойып шығатын боламыз, достар. Так, былай, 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 былай. Вот, достар, осылай не істеп шығатын боламыз қазір. Так, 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 и ойбай, и болды, достар. И мына жерге қазір есік қоятын боламыз, достар. Есік, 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 есікті аламыз. Так, есікті аламыз да. Так, и мына жерге негізі, достар, магазин деп жазып қою керек еді менің ойымша. Сендер қалай ойлайсыңдар? Ана полный былай істеп тастайық. Так, мына жерге магазин деп жазып қою керек еді. Сендер қалай ойлайсыңдар? Мен нормальный сияқты, осы жерге магазин деп жазып қойсам, өте керемет шығатын сияқты, достар. Жарайды, так, онда қазір біз мынаның ішіне полный қазір хаги вагиларды қойып шығатын боламыз, яғни салып десем де болады, достар. Так, мына жерге былай біреу, жерге біреу, мына жерге үлкен, енді үлкен хаги ваги бұлар, достар. Так, мына жерге тағы біреу, достар. Вот, ойбай, вот, достар. И мына жерлерге де қоюға болады негізі, хотя деймін, достар, хотя қоюға болады, иә. Мына жерге мен былай тұратын болсам, менің ойымша, қоюға болады мына жерлерге, иә. Так, так, мына жерге қоямыз, достар. Онда қазір біз былай полностью істеп шығатын боламыз. Так, так, достар, все, мен барлығын қойып болдым. Қараңдар, достар, ема, қараңдар, қызыл хаги ваги, жасыл, мына қараңдар, е, мынау алтын түс қой, достар, алтын. Мынау енді үлкен, достар, әрең кіргіздім ғой мынаны, достар. Мына жерде көгі тұр, кәдімгі хаги вагидің өзі, достар. И все, достар, енді біз әлі, біздің дүкеніміз біткен жоқ. Қазір біз төбесінде бітіруіміз қажет, яғни салуымыз қажет төбесінде қазір дейтін, достар. Так, бізге төбесін былай жабатын боламыз қазір. Әдемі қылып жабу үшін, достар, бізге давайте плита ала салайық, достар, плита ала салайық. Так, мына жерде плита бар ма? Плита бар ма? А, міне тұр екен, достар. Аламыз да, и мынаны, так, былайынан полный істеп шығатын боламыз, достар. Так, осылай, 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 ойбай, осылай, осылай, осылай. И, достар, қазір біз, достар, мына төбесін немен жауып шығу керек? Мынандай, вот, вот, осындаймен жауып шығу керек қазір. Так, былай, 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 все. Менің ойымша, достар, бұл өте керемет шығатын сияқты біздің магазин, достар, өйткені менің, бұл менің магазинім емес пе, достар? Дұрыс па? Әрине, дұрыс. Так, и былайынан қойып шығатын боламыз полный. Қазір крышасын осылай бітіретін боламыз қазір әдемі қылып. Егер сіздер, достар, менің салып жатқан хаги вагидің дүкені ұнап жатса, сендер коммент жазып кетіңдер, ұнап жатыр, бірдеңке бірдеңке деп жазып кетсеңдер болады, достар, иә, әрине, достар. Және менің арнама тіркелмегендер болса, сразу тіркеле кетіңдерші, достар, иә. Өтініш деймін ба, білмеймін, достар, тіркеліп кетіңдерші. Достар, былай, енді мына жаққа дейін былай, былай істейміз мына жаққа да. И мына жерде екі жаққа да, яғни осылайынан, осылай. И вот, достар, қазір осылай, осылай полный жабатын боламыз мына жердің барлығын. Так, и так, былай, и так, болды, достар. Қазір енді мынаны қараңдар, қазір сендерге бірдеңе көрсетемін. Қазір мынаны бітіріп тастаймыз, достар. Вот, әдемісіз, әдемілігін өте прям айта алмаймын, достар, қазір көресіңдер өздерің. Так, былай и былай, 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 болды, достар. Қазір енді біз, достар, біз мына жерден былай үлкейтіп қоятын боламыз мына жерлердің барлығын, достар. Былай шығарып қоямыз, өйткені әдемі тұру үшін, әрине, достар. Так, былай, ой, былай, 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 достар. Мына жаққа да солай. Вот, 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 ой, вот, достар, қараңдар, ема, достар. Так, мынаны енді былай не істеп жатқанбыз қазір? Так, былай, вот, достар, ема, достар, мынау үй сияқты болып қалған сияқты, бірақ дейтін, достар, дегенмен әдемі шыққан сияқты менің ойымша. Так, былай, былай, так, тоқтатыңдар. Так, былай, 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 вот, вот, и мына жаққа да, ойбай, мына жаққа да. И все, достар, қараңдар, хаги магазинде, хаги вагидің магазині дайын сенде болады, достар. Қараңдаршы, е, ма, шыққан сияқты, достар, менің ойымша. Сендер жазып кетіңдерші комментарийға, бұл өте әдемі шыққан сияқты, иә, достар. Өздерің жазып кетіңдер комментарийға, е, әдемі шықты, бірдеңке бірдеңке деген сияқты. Так, достар, қазір мен тағы да бірдеңе қарай салайын. Так, мен дұрыс тауып жатырмын ба өзім? Так, қарай саламыз. Аха, так, достар, нормально, достар. Так, енді, достар, қазір біз дейтін мынаған тағы не қоссақ болады деген менде ой болып тұр да, достар. Тағы не қоссақ болады мынаған? Так, достар, ойлаңдаршы, ойлаңдаршы, достар. Так, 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 не соғуға болады бұған, а? Так, достар, мынаны қараңдар. Мына жерлерге енді магазин бірдеңе дегендерді қойып шығу керек сияқты менің ойымша. Сендер қалай ойлайсыңдар? Мен, менің ойымша, сондай істеп шығу керек. Так, бізге полный алып тастаймыз да мына жерлерге. А, жоқ, мынаны алып тастасайшы, әйтпесе мынау быт тұратын сияқты. Мынаны, достар, давайте мынаның барлығын, яғни мынаны, ағашты да біз дейтін мынандайға ауыстырып шығатын боламыз, өйткені, достар, бұл әдемі тұру үшін, әрине, достар. Жерде өте, мына жерде, мына жерге біз магазин деп ашып қоятын, ашып жазып қоятын боламыз. Хаги вагайдың магазин деп ашып жазып, ой, ашып деппін ғой, жазып қоятын боламыз, достар. Все, достар, енді қазір біз енді тұратын боламыз. Так, сатуға десем де, ойбай, мына хаги вагиді қараңдаршы, ойбай ай, достар, хаги ваги десе, хаги ваги ғой мыналар, достар. Мен қараңдаршы, негізі мына жақта ойыншықтар өте көп, достар. Қазір мен ойыншықтарды көрсетемін сендерге. Вот, қараңдар, мына жерде ойыншықтар өте көп. Сіздер ешкім, сіздер көріп тұрсыңдар ма, достар? Мына жерде, қараңдар, ойыншықтар өте көп. Енді бірақ Хаги Ваги ойыншықтары өте қымбат тұрады, достар, бәрібір. Достар, былай мына жерлердің барлығына қазір біз былайынан істеп шығатын боламыз, достар. Былай мына жерге ойыншықтар қойып шығатын боламыз, потому что басқа ойыншықтарды ақша жетпегендер басқа ойыншықтарды алады деген ойдамын енді мен, достар. Бизнес дей ма мұнда, достар? Иә, бұл да бизнес бір, достар. Так, мынаны, так, сыртқа шығамыз да, былай, былай сыртқа шығамыз да, былай істейміз. И мына жерге қазір біз, достар, мынандайлар қойып шығу керек, кішкентай. Вот мынандайлар, мынандайлар, вот, көрдіңдер ма? Осылай, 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 осылай. Яғни мына жерге қазір біз мынандай ойыншықтарды қойып шығатын боламыз, потому что, яғни, ақша жетпегендер, яғни, әрине, осыларды сатып алатын болады, достар, бүгін. Так, вот, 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 мына екеуі болып кетті. Мынау, а, достар, мынау нубик қой, мынау нубик. Не істеп отырсың десең, ә, нубик қой мынау, достар. Қараңдаршы, ема, Хаги мә, Стич, мынау Хаги Вагиге ұқсайды. Бірақ жазып кетіңдерші комментарий, ұқсай ма, ұқсамай ма? Менің ойымша, ұқсайтын сияқты, достар. Е, машина екеуі еще мынаған қарай махаббат деп тұр ғой. Короче, достар, все, менің ойымша, менің магазинді бітірдім. Все, енді қазір біз қайтадан тұратын боламыз. Все, мына жерге кім алады? Ойбай, ойбай! Е, Шайзи, Шайзи, Шайзи! О, о, че там, не болды? Е, мына магазин сенікі ма? Иә, менікі. Че там, не болды? Е, ма, біздің магазинде Хаги Вагайдың дүкені бар ма? Е, машқо, қазір мен бүкіл достарыма айтамын және мен ақшаларымды жинап алып келемін. Иә, сен сатып жүрме ешкімге, иә ма? Қазір ақшаларымды алып келемін. Қанша тұрады осы Хаги Ваги, бір Хаги Ваги? Бір Хаги Ваги дейсің ба? Так, бір төрт стак, енді төрт стак тұрады. Енді кішкентайлары үш стак, үлкендері төрт, бес стак тұрады. Е, ма, болды, болды, қазір алып келемін. Давай, Шайзи. Давай, давай, давай. Достар, ойлаңдаршы, мыналар дейтін натуре сатып алайын деп тұрса. Все, мен қазір, мен жұмысқа шығуым керек екен, қазір толпа жетеліп келеді де, достар, менің ойымша. Так, достар, все, мен жұмысқа қарай тұрайын. Жұмысқа тұрамын. Все, достар, ойбай, сіздермен бірінші қоштасып кетейін, достар. Все, сіздермен болған бүгін мен, Шейзи. Егер видео ұнаған болса, сразу лайктерін басып кетіңдер және де менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және мен қазір екінші арнама, яғни Машаның арнасына тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Достар, ал, сау болыңыздар, иә.